Қазақ даласы қазақсыз қала жаздаған заман өтті ұлт басынан. Жұт ашаршылық, саяси қуғын сүргін нәубет атаулыда 4 миллионнан аса қазақ қырылыпты. Аптада аза тұтып, аруақтарын ұлықтадық. Азалы тарихқа айрықша құрмет көрсету есті ұрпақ парызы. Өлі риза болмай, тірі байымайды деген халқымыз. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның айшықты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Басты жаңалықтар тоғытылды. Азалы тарихты ұлықта ұрпақ санасы сергектігіне кепіл. 31 мамырда саяси қуғын сүргін құрбандары еске алынды. Бақат арманнан ақиқатқа ұласпақ, үлкен Алматы айналма жолының құрылысы басталды. Алакөлге ұшып баруға болады. Алматы Үшарал бағытында әуе рейсі іске қосылды. Шегірткелер шабуылына дайындық қызу. Талғарда зиянкестермен күрес жайы талқыланды. Жас келсе іске. Талдықорғанның жаңа әкімі жұмысқа жаңа қарқынмен кірісті. Аптада ол құрылыс нысандарын тегіс тексеріп шықты. Қала әкімі назарына балалар ойын алаңдарын күтіп сақтау ісі салғыр. Бала бақыт бастауы. Талдықорғанда балалар мерекесі айрықша аталып өтті. Алаш амандығы үшін жазықсыз жазаланғандар, аяусыз атылғандар, көмусіз қалғандар көп, тым көп. Ұрпақ санасына құя жүрелік, ұлықтай өссін. 31 мамыр азалы күн. Кеңесті қызыл саясат қуғын сүргінге ұшыратты. 103 мың адам, 25 мыңы атылды. Ұлттың саяси рухани ұлы күшітін, елім деген элитасы еді. Есте сақтау қасиетті парыз. Өткеннің ауыр сабақтары бізді тарихты сараптап, болашақта мұндай зұлматты болдырмауға міндеттейді. 1997 жылы жарлық шығарып, 31 мамырды саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні етіп жариялаған елбасымыз осылай дегені мәлім. Сөзі игі істерге ұласты. Тәуелсіздік жылдарында 146 жарымың отандастарымыздың аттары жазылған 14 аза кітабы жарыққа шықты. 340 мыңнан аса адам ақталды. Бұрынғы ГУЛАГ лагерлері орындарында мемориалдық кешендер, мұражайлар ашылды. Озбыр саясат құрбандары жерленген жерлерде ескерткіштер орнатылды. Бірі Алматы облысындағы Жаңалық елді мекенінде. 2002 жылы ескерткіш орнатылған еді. Араға 16 жыл салып, боздақтар қаны сіңген топырақта үлкен музей салына бастады. Аптада тарихи кешенде тағы да қаралы жиын өтті. Алматы облысының әкімі Амандық Баталып бастаған зиялы қауым саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алды, құран бағыштады. Елбасы тарихымыздың қасіретті беттері саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандары әрқашан біздің жадымызда және оны ұмытпау біздің басты борышымыз деген. Тарихшылар дерегіне сүйенсек, 1929-1953 жылдар аралығында кеңес елінде 40 миллион адам қуғын сүргінге ұшырап, бұл оқиғалардан 4,5 миллион Қазақстан азаматы зардап шеккен. 1920-30 жылдардағы ашаршылықта ұлтымыздың жартысы қырылды. Қазақ тарихының зұлматты кезеңі аталған 1937-38 жылдары репрессия салдарынан 25 мыңға жуық қазақстандық сұм саясат құрбаны болды. 103 мың қазақ қаймақтары саяси айып тағу арқылы халық жау атанып түрмеге тоғытылды. Оның 4-тен 1-і атылып, дені Жетісу жерінде жерленді. Қазақтың осы бір қасиетті жерінде 4 мыңнан аса озбыр саясат құрбандары мәңгілікке көз жұмған. Олардың барлығы халқымыздың бір туар маңдай алды, озық бойлы азаматтары еді. Халқы үшін жанын қиған ардақты арыстарымызды әрдайым еске алу қасиетті борышымыз. Ілияс Жансүгіров Бейімбет майлинсында саяси қуғын сүргін құрбандарының туыстары, облыстық Нұр Отан партиясы филиалы ішкі саясат басқармасы, әділет тарихи ағарту қоғамының өкілдері мен тұрғындар жиылған шарада 37 жылдың ызғарына ілігіп жазықсыз қудаланғандар еске алынды. Алаш ардақтылары мен ұлт көшбасшыларының өнегелі істері ұлықталды. Қызыл саясат салқынымен атылған боздақтар рухына құран бағышталып, жиылғандар ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Жоспарымыз бар әділет қоғамының осының артында жаңағы сол 4150 адамның несін жаңағы мәрмәр тақтаға аты жөндерін жазып қоймақшымыз. Енді Құдай қаласа ол да іске асатын шығар деп ойлаймыз. Рухани жаңғырудың арқасында осының бәрі болып жатыр деп ойлаймыз. Енді осы сайырға жалғасын тапсын, осы жер бір арыстардың бір ізек білетін меккесі болсын деп айтқым келеді. Бұрынғы өткен үлкен-үлкен дана адамдарымызды еске алып, мәңгілік ұмытпауға келген халықтарға рахмет айтып, облысымыздың әкімі Баталып жаңа өзінің сөзінде айтып кетті.
жылдан жылға бұл жақсы еске аламыз. Музей салып жатырмыз деп, мен соған риза болдым. Жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау, заңсыз қудаланған азаматтардың құқығын қалпына келтіру жұмыстары қанша уақыт өтсе де тоқтамайды. Биыл елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында осы Жаңалық ауылындағы ескерткіш маңынан музей құрылысы басталды. Оны салуға жергілікті бюджеттен 288 миллион қаржы бөлінді. Жалпы алаңы 535 шаршы метр болатын музейдің экспозициялық залында ұлт қайраткерлері жайлы материалдар қойылып, осы жерде жерленген саяси қуғын сүргін құрбандарының аты жөндері тас тақтаға ойылып жазылады. Республикадағы үшінші музей алаштың ірі тұлғалары мен боздақтарының жанқиярлық ерлігін халықтың биік рухын көрсетер орын болмақ. Жазира Исаева, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы. Мұхтар Шаханов жырлағандай өмір жеңілімен ауырын, шаттығы мен дауылын, қайғысы мен сауығын қатар тосады. Енді аптаның айшықты жаңалықтарына ойыссақ. Ақжолтай хабар. Аптада үлкен Алматы айналма жолының құрылысы басталды. Ел ішінде бакада аталып кеткен жоба аса ірі. Мемлекеттік және жеке әріптестік негізінде жүзеге асқалы отыр. Жолашар құжат нұрлы жол бағдарламасы. Салтанатты рәсімге Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин, Қазақстан Республикасы инвестициялар мен даму министрі Жеңіс Қасымбек пен Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтар қатысты. Бакат аты айтып тұрғанындай транзиттік көліктердің Алматыны айналып өтуіне жол ашатын жоба. Түпкі мақсат қаладағы көлік қозғалысын жеңілдету. Көлікті көптің көкейінде жүрген көп сұрақтың бірі қаланың қай көшелері бакатпен байланысады деген сауал болатын. Ол да белгілі болды. Тікелей транспорттық дәліз ретінде Абай даңғылы, Рысқұлов, Ақынсара, Сайын, Тілендиев және солтүстік жартылай айналма көшелері таңдалыпты. Бакат құрылысы басталды. Үлкен Алматы айналма жолын жұрт күткелі бір мүшел. Сәті енді түсті. Бағын ашқан нұрлы жол бағдарламасы ел экономикасы мен экологиясы үшін аса тиімді жоба. Алматы аттас қала мен облыс үшін тіпті тағдыр шешті. Алып мегаполисті тәулігіне 50-60 мың транзиттік көліктен босатады. Ал аймақ үшін іздегенге сұраған сан салада өркендеуге өсуге сеп. Бұл жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизм арқылы жүзеге асырылатын алғашқы көлік инфрақұрылымдық жоба. Осы жоба Алматы қаласының және Алматы облысының даму көлік жүйесінің дамуына үлкен серпін береді. Осындай жобаға қатысу, үлес қосу бәріміз үшін үлкен жауапкершілік. Құрметті әріптестер, сіздер де осы маңызды үлкен жобасын құрылысына бастаумен құттықтаймын. Жоба мемлекеттік жеке әріптестік негізінде жүзеге аспақ. 60-тан аса халықаралық және отандық компаниялар өтініш білдіріпті. Түрік-Корей бірлескен консорциумы жеңіп алды. Бакатқа қатысы бар жұмыста Амандық Баталыпта аса белсенділік танытты. Жол түсетін жер аумағы Алматы облысыныкі. Қарасай іле Талғар аудандары арқылы өтеді. Жер телімдері 721 заңды және жеке тұлғаға тиесілітін төлем пұлдарын өтетіп, өз ықтиярларымен босаттыртып берді. Өзге ұйымдастыру дайындау жұмыстарын айтпағанда өңір дамуына қажет дейді. Инвестициялық тартымдылық арттырады, шағын және орта бизнеске мультипликатив тәсер береді. Әлеуметтік тиімділігі тіптен зор. Жергілікті 2000 адам тұрақты жұмыс табады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, құрметті достар, бүгіне бәріміз жиналып үлкен осындай істің басында тұрмыз. Елбасының тікелей тапсырмасының арқасында міне көптен күткен үлкен жоба басталайын деп атыр. Сол үшін мен шын жүректен барлығыңызға рахмет айтқым кеп, мына істің басы сәтті болсын дегім келеді. Үлкен Алматы айналма жолы аты айтып тұрғандай Алматыны айнала салынады. 6 жолақты 66 шақырым. 21 көпірі, 18 жол өткелі, 8 көлік айырғы бар. Бас мердігер Альти Маларка компаниясы. Мерзімі 4 жыл, 2021 жыл аяқтамақ. Астанадан 190, Ақтаудан 130 дана техникасын әкеле жатыр. Мынау Алматыдағысы. 5 бетон, 3 асфальт, 3 тас үккіш зауыттары бар.
Жобаға 750 миллион доллар құямыз. 30-40 пайызы өз қаражатымыз. Қалғаны несиелік бағдарламалар есебінен. Осындай маңызды жобаны сен тапсырып отырған Қазақстан билігіне алғысымыз шексіз. Жергілікті билік зор қолдау танытты. Ризамыз. Ал құрылысқа Түркия, Корея мен қазақстандық білікті мамандар тартылады. 3000-дай адам. Басым бөлігі жергілікті тұрғындар. Я думаю, это самая лучшая дорога будет в Казахстане. Бұл Қазақстандағы ең заманауи жол болады. Геодезия, геология, сейсмика талаптарын қатаң ескереміз. Алматыда сазды аумақтар көп. Жол табанындағы топырақтарын толыға ауыстырамыз. Жол автоматты жүйемен бақыланып, басқарылатын болады. Атап өтерлігі жоба концессиялық. Бұл мемлекеттік жеке әріптестіктің бір формасы. Шарты мөрмен бекіген. Бакат бітісімен инвесторлар жолды 16 жыл өз қолданысына алады. Шығындары мен үстеме пайдасын жол ақысынан шығарып алмақ. Төлем көлемін мемлекет белгілейді. Ал Қазақстандық үкімет болса, енді Алматыны айналып өтетін темір жол, Шымкент пен Сарағаштың сыртынан салынатын автожол құрылыстарын жоспарлап жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенче, Жетісу телеарнасы. Әлемнің әр елінен келіп, әркімдер бір шайынып кетер, шетелдік теңіз көлдерді қайтесіздер. Тұмса таза қалпында тұрған шипалы Алакөлге шомылып қайтыңыздар одан да. Суы бұйыртса, екі аптада бабына келеді. 220 демалыс орны бар. Таңдап жүріп, талғамыңыз бен қалтаңызға қарай тынық аласыз. Шалғай деп шалқаймас боларсыздар, енді ұшып баруға мүмкіндік туды. Аптада Алматы Үшарал әуе рейс ашылды. Аптасына 5 рет қатынайды. 50 жолаушылық бағасы да қолжетімді. Облыс басшылығы талпынысының жемісі. Мемлекет 311 миллион теңгедей субсидия бөлді. Нәтижесінде билеттің бағасы бір жағына 10 мың теңге болып белгіленді. Айналасы бір сағатта жетіп барасыз. Туристер көбейсе де жолақы тұрақты болады дейді жауаптылар. Ал туристер расында да жыл санап көбейіп келеді. Былтыр 753 мың тынықан еді, биыл жергілікті билік 1 миллион тынығушы келуінен үмітті. Алакөлдің жарнамасы биыл расында да керемет болып тұр. Алматыдан Шаралға алғашқы рейспен 20-ға жуық адам шығып келді. Әуе кемесінің бортындағы барлық жолаушыға гүлшоқтар ұсынылып, құрмет көрсетілді. Жаңа бағытпен шу мүмкіндігіне ие болғандар қатарында журналистер де бар. Жалпы Алматы Шарал бағытындағы әуе кемесі аптасына 5 рет қатынайды. Алматыдан сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма және жексенбі күндері сағат 15:55-те ұшып, Шаралдан сол күндері сағат 18:00-де кері қайтады. Ұшу уақыты 45 минут шамасында. Ал жолаушы тасымалымен Скат әуе компаниясы айналысады. Биыл бірінші рет Алматы қосылып отыр. Билеттің бағасы 10 мың теңге. Енді ол республикалық бюджеттен субсидирование бөлініп отыр. 300 миллион теңге. Авиакомпания Скат бүгін өздеріңіз көргенде бірінші технический рейс жасап отыр. Енді реклама жүргеннен кейін, еткеннен кейін, сезон ашылғаннан кейін халықтың саны көбейеді деп тосып отырмыз. Теміржол мен әуе қатынасы жолға қойылысымен өңірдің ең қымбат қазынасы. Айдында Алакөлге ағылған туристер саны күрт көбейді. 2017 жылы көл жағалауына 750 мыңнан аса адам келіп тыныққан. Соның арқасында көрсетілген ақылы туристік сауықтыру қызметі 3,5 миллиард теңгеге жетті. Осыдан 3 жыл бұрын біз 14 жыл 145 мың адамды қабылдасақ, былтырғы жылы 753 мың адамды қабылдадық. Биылғы жылға 1 миллион туристі қабылдауға толық мүмкіндігіміз бар. Оған былтырғы жылы 181 демалыс орындары жұмыс жасаса да, биылғы жылы 220 демалыс орындары туристерді қабылдауға бүгінгі күнде дайын. Оның үстіне мына әуе қатынасымен бірге теміржол қатынасы да субсидия бөлінді. Олар да мына маусымның 10-нан бастап өзінің қатынастарын жүргізе бастайтын болады. Алматы мен Шарал арасындағы әуе қатынасы реттелді. Енді 5-ші маусымнан бастап Астана мен Талдықорғаннан да ұшақтар ұша бастайды. Тіпті көршілес Ресейден де чартерлік рейстер ашу жоспарда тұр. Ең бастысы Шарал әуежайы кез келген ұшақты қабылдауға әзір. Думан Алтынбекұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан.
Аптада елбасының төрағалығымен Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Басқосуда бас партияның жаңғыруымен бес әлеуметтік бастаманың жүзеге асырылу барысы талқыланды. Жиында сөз алғандар биыл елімізде цифрлы Қазақстан жобасы аясында 1000-нан аса IT мамандарын дайындайтын орталық ашу жоспарланғандығын айтты. Оның 21-і Алматы облысына тиесілі. Бүгінге дейін екеуі іске қосылған. Онда алдымен мұғалімдерді, кейін оқушыларды оқыту көзделген. Бұдан бөлек елбасы жастардың білім алуы, халыққа көрсетілетін қызметтердің барлығы электронды түрде болуы керектігін айтты. Бұл уақыт талап екендігін еске салды. Сонымен қатар мемлекет басшысы шағын және орта бизнесті дамытуды тапсырды. Яғни атамекен кәсіпкерлер палатасына мемлекеттік бағдарламаларды кеңінен насихаттауды міндеттеді. Бұл жұмыстар облысымызда сәтімен жүзеге асып жатыр. Өңірімізде шағын және орта кәсіпті дөңгелеткендер саны 235 мыңнан асады. Бизнес бастау бағдарламасымен тағы да толыға түспек. В этом году планируем дополнительно обучить свыше 3000 человек. Это получается мало. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту мақсатында бюджеттен 1,6 миллион теңге қаражат бөлініп, 3000-нан аса адамды оқытуды жоспарлап отырмыз. Бұл дегеніміз 3000 адам. Кәсібін ашса, әрқайсысы 2-3 адамды жұмыспен қамтиды деген сөз. Яғни 10000 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Биылға жоспар ауқымды. Мұны елбасы тапсырмасына сәйкес уақытылы жүзеге асырмақпыз. Партияның саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында елбасы бес әлеуметтік бастамаға да баса назар аударды. Әрі атқарылған жұмыстарды тыңдады. Осы орайда мемлекет басшысы жобаға бөлінген қаражат мақсатты жұмсалуы тиіс екендігін қадап айтты. Қаржыны партия жанынан жаңадан құрылған қоғамдық бақылау тобы қадағаламақ. Қоғамдық кеңеске әртүрлі партиялардың мүшелері, қоғамдық ұйымдар, азаматтық қоғам ұйымдары, бұқаралық ақпарат құралдарының мүшелері енді. Біз осы бес әлеуметтік бастаманың дұрыс орындалуын, соған бөлінген қаржыларды дұрыс пайдалануын бақылау жасайтын бірден бір осы партия біз боламыз. Соған байланысты осы қоғамдық кеңестегі мәселелерді қарай отырып, біз өзіміздің партияның төрағасы Амандық Абасқа ақпаратты беріп отырамыз. Алматы облысында құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Биыл бас аяғы 477 жаңа нысан ел қолданысына өтуі тиіс. Қазір 515-інде жұмыс қызу. Жобалардың ортақ құны 42 миллиард теңге. Мерзімі мен сапасын аптада облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып саралады. Басты назарында нұрлы жол бағдарламасы аясында қолға алынған құрылыстар. Басым бөлігі білім, денсаулық, мәдениет, коммуналдық шаруашылық пен ішкі істер саласында. Ләззат Мақатұлы нысандарға жауапты мекемелер басшылары ақпарын тыңдады. Мемлекет қаржысының тиімді жұмсалуын тексерді. Жасыратыны жоқ, құрылыс кестесін бұзып, бөлінген қаражатты мерзімінде игере алмай жатқандар да бар. Кемшін тұстары жеке-жеке талданды. Талап біреу, нысандар мерзімінде берілуі тиіс. Әсіресе білім саласының ғимараттары қатаң бақылауда. Тамыздың 20-ларына тиісті жұмыстар атқарылып, ғимараттар тап-түйнақтай дайын болып тұруы тиіс. Сіздер құрылыс саласындағы қазақстандық өнімдерді де бағалауды ұмытпағандарыңыз жөн. Мен біздің тауарлардың сапасы әлдеқайда жоғары екендігіне күмән келтірмеймін. Құрылыс нысанын сызып, жобалаған кезде бірінші кезекте осыны ескергендеріңіз дұрыс. Бұл әсіресе аудан басшыларына қатысты. Шегірткемен күрес басталды. Ауыл шаруашылық министрлігіндегілер жебір жәндік 5 миллион гектар жерге залал келтіруінен қауіптеніп отыр. Әсіресе үйірлі шегірткеден секемденуде. Бірінші вице-министр Арман Евниевтің ақпарынша алқаптарды қорғау шараларына республикалық бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініпті. 540 техника жұмылдырылуда. Былтыр 330 ғана болатын. Шегірткеге шекара жоғы белгілі. Министрлік сансыз, санасыз жаудан жан-жақты қорғану үшін майдандағыдай шегіртке шабуылының онлайн картасын жасаттыруда. Жасаттырды. Бәлі, чо будеш делать? Бывает, аха. Шегірткеге шекара жоғы белгілі. Министрлік сансыз жаудан жан-жақты қорғану үшін майдандағыдай шегіртке шабуылының онлайн картасын жасатты. Мониторинг жүргізу үшін GPS трекерлер мен навигаторлар қолданылуда. Зиянкестерге қарсы жұмыс күн қызғалы Алматы облысында да айрықша назарға алынды. Аптада Талғарда арнайы семинар кеңес өтті. Сала жетекшісі әкім орынбасары Серікжан Бескемпіровтің айтуынша, аймақ бойынша биыл 300 мың гектар жер дәрленбек.
Өсімдік атаулының жауы қанатты зиянкестермен түрлі құрттар. Облысымызда жыл сайын әсіресе итальяндық үйірлі шегіртке мен азиялық саяқ шегірткеге қарсы химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіледі. Талғардағы еркін авиа базасында өткен сала жауаптыларының басқосуында алдымен дәрі бүріккіш техникалардың дайындығы тексерілді. Мына бір құрылғы генераторлы газдалған бүріккіш деп аталады. Бұл 2012 жылы елімізге Уфадан әкелінген. Дәрілеу қуаттылығы өзгеден оқ бойы озық. Жел күшін пайдалана отырып тәулігіне 2000 гектар алқапты өңдеуге қауқарлы. Жапырақтың екі бетіндегі зиянкестерді де қалдырмай жоялады. Представленная техника, генератор аэрозольный. Біз әкеліп отырған бұл техникаға генераторлы газдалған бір күш орналасқан. Жел күшімен бір шақырым аумақты дәрілеп жүреді. Сонымен қатар бір гектар аумаққа бір литр дәріні толықтай сеп алады. Ал бұл техника тәулігіне 2000 гектар алқапты қамтуға толықтай мүмкіндігі бар. Қазіргі таңда 18 000 гектарға италиялық және азиаттық шегірткеге жоспарда бар. Бұйыртса техникаларымыз дайын. Негізгі қолданылатын техникалар кафені 1500 бүріккіші. 8 техникамыз бар. Және де баққа арналған кафе бүріккіштерден 400 литрліктан 2, 600 литрліктан 3 техникамыз бар. Ауыл шаруашылығы министрлігі өткізген тендерлерге сәйкес, биыл облыс аумағында химиялық өңдеу жұмыстарын үш мекеме жүргізеді. Келісім шарт бойынша Казавия компаниясы әуе жұмыстарына 8 ұшақ, жердегі жұмыстарға өңірлік фитосанитария республикалық мемлекеттік кәсіпорыннан 8 техника және ГАРТ агросервис серіктестігі тараптан 5 бүріккіш техника қолданылмақ. Жауапты мекемелер озық техникалармен қатар тәжірибелі мамандармен де толықтай қамтамасыз етілген. Биыл 300 мың гектардан артық көлемі жерді агроботка жасаймыз. Біз қазір бір жарты күнді облыстың любой жеріне авиационный техниканы апара аламыз. Техника жетеді. Жетісу жерінде зиянкестер көптеп кездесетін аймақтың бірі Балқаш өңірі. Биыл бұл өңірде республикалық санитарлық диагностика және болжамдар орталығының мәліметі бойынша 55 000 гектар аумаққа азиялық шегірткеден, 10 000 гектарға жоғы жер итальяндық шегірткеден тазартылады деп жоспарланып отыр. Десе де бұл көрсеткіш өткен жылғымен салыстырғанда 20%-ға азайған. Биыл жыл ауданымызда жоспар бойынша үйірлі шегіртке тектес зиянкестерге қарсы химиялық күрес шаралары 64375 гектар жерге жүргізіледі деп болжамдануда. Оның 15%, яғни 9700 гектар жер үсті агрегаттармен өңделсе 85% авиациямен өңделетін болады. Мамандардың айтуынша зиянкестердің көзін жою үшін химиялық дәрі дәрмектер емес биологиялық препараттарды қолданған абзал. Өйткені химиялық қосындылар адам денсаулығына айтарлықтай зиян әкеледі. Бұл дамыған елдердің тәжірибесінен өтіп дәлелденген. Ал биопрепараттар адам түгіл өсімдіктер мен жан-жануарларға да зәредей зиян тигізбейді. Керісінше кез келген өнімнің мөлшері молайып сапасы артады. Сондықтан ғалымдар бұл мәселені жуық арада шешу керек деп отыр. Мүлде мына ядық химикат қолданбауымыз керек. Өйткені мына адамның денсаулығына ешқандай оны мөлшер жоқ өлшейтін ақшамен. Ең қымбат ол адамның денсаулығы. Әлемнің өзі түгел қазір биопрепарат қолданып жатыр. Мысалы ондай препараттар мына Швейцарияда шығады. Өзіміздің препараттарымыз бар. Соларды қолдансақ біздің мына тағамымыз ертең өте таза болады, өте тиімді болады, бағасы үлкен болады, Қытай алады оны, Россия алып жатыр қазір. Олар білет біздің мына жерлеріміз таза екен. Қазірше бұл мәселе тек ұсыныс қалпында қалады. Себебі сынамадан өткен биопрепараттар қазірге дайын емес, оған арнайы қаржы да қарастырылмаған. Ал бүгінгі маңызды мәселе облыс аумағында зиянкестерден болатын тосын апатты мүлде болдырмау болып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Ерболақтан телеп. Аптада аймақтық үкіметтік емес ұйымдар арасында ұйымдастырылған әлеуметтік идеялар мен жобалар байқауы қорытындыланды. Оған Алматы облысы бойынша 17 аудан мен 3 қаладан басаяғы 103 жоба ұсынылған болатын. Жеңімпаздарын облыс әкімінің орынбасары сала жетекшісі Жақсылық Омар құттықтап, ел игілігі үшін атқарар ауқымды жұмыстарына сәттілік тіледі.
Өткен жылы байқауға қатысуға 43 үкіметтік емес ұйым өтініш берген болатын. Ал бұл көрсеткіш 2 есе артқан. Дақтырақ айтқанда, бұл облыс бойынша 103 жоба ұсынылып отыр. Комиссия мүшелері оның орнықтылығы мен сәттілігі даму перспективаларын ескере отырып, үздік онын анықтап, жалпы құны 10 миллион теңге көлемінде қаржылай грант берді. Аз қаржыға үлкен жұмыс атқарасыздар. Әсіресе, мемлекеттік органдарының кейбір уақыты немесе қол жетпей жатқан жерлерге үкіметтік емес ұйымдар бар. Сол жұмыстар атқарса, бұл мемлекетке бірден-бір пайда. Сондықтан да біз осы жобаларды қабылдауға, оны іске асыруға және нәтижелі болуына мүдделіміз және сондықтан да ары қарай жұмыс істейтін боламыз. Жеңімпаздардың арасында ПАР жастар қоғамдық бірлестігі де бар. Бұл олардың алғашқы жеңісі емес. Өткен жылы ұйым мүгедектерге, зейнеткерлерге көмек көрсету үшін еріктілер әлеуметтік бағдарламасы мен грант ұтып алған болатын. Енді олар робототехника мектебін ашуды жоспарлап отыр. Біз биылғы жылы 1 миллион теңге, яғни грантқа ие болып отырмыз Алматы облысы әкімінің. Біздің жобамыздың негізгі мақсаты, яғни робототехника үйірмесін Сарқан ауданынан ашу. Яғни робототехника саласы қазір Қазақстанда жас сала болғандықтан қарқынды енді ғана дамып келеді. Сонымен қатар үлкен Астана, Алматы және де облыс орталықтарында бұндай үйірмелер болғанымен өкінішке орай аудан орталықтарында, ауылдық жерлерде бұндай үйірмелер жоқтың қасы. Шара соңында байқау жеңімпаздарына құрмет көрсетілді. Сонымен қатар комиссия мүшелері қоғамға пайдалы әлеуметтік жобаларды жүзеге асырудағы ұйымдардың жұмыстарына сәттілік тіледі. Елдана Сәрсенбаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жас келсе іске. Талдықорғанның жаңа әкімі жұмысына жаңа қарқынмен кірісті. Дастан Шалтабаев кәнігі құрылысшы. Тиісінше алдымен қаладағы құрылыс нысандарын өз бақылауына алды. Аптада Талдықорғанды түгел аралап шықты. Мердігер мекемелер басшыларын тыңдады. Жұмыс сапаларын саралады. Кемкетіктерін нұсқады. Нақты тапсырмалар берді. Ере барған тілшіміз ерінбей екен. Бәрін тыңғылықты тексерді деп ентігіп келді. Қаланы аралауды жаңа әкім жаңадан салынып жатқан нысаннан бастады. Мынау шығыс шағын ауданда құрылысы осы көктемде қолға алынған 20 пәтерлі көп қабатты тұрғын үй. Мердігерлер баспананы күзге дейін салып бітіріп тиіс. Дәл осының қасында құрылысы әлдеқашан аяқталған су жаңа үй тұр. Баспананың басқа үйлерден артықшылығы бөлмелері кең. 64-77. Общее? Да, общее. Однокомнатный, где-то вот 100. 60 пәтерлі бұл үйде жуық арада қоныс тойы тойланады. Оған дейін мердігер мекеме атқаруға тиіс бірнеше шаруа бар. Мәселен, мына қоқыс төгетін орынды басқа жаққа ауыстыруы керек. Қала әкімі тұрған орны тымы ыңғайсыз екенін ескертті. Абаттандыру бойынша да бірқатар тапсырма берді. Әкім Тәуелсіздік көшесі бойындағы қайта жаңғыртудан өтіп жатқан сая жолға да барды. Демалыс орнының қалай түрленетінін сұрап білді. Жоспар бойынша мұнда бір спорттық, екі балалар ойын алаңы салынады. Спорттың дегенде шоқанда не болады ішінде? Кроссфит, парковка нелер бар ғой, тренажерлары, покрытие. Покрытие Ләзет Асанова көшесіндегі нөмірі 69-70 үй ауласы да жаңартылады. Шаң топырақ шығып жататын аула күзге шейін адам танымастай өзгермек. Қазір жұмысшылар жиек тастарын орната бастаған. Проект бойынша мафтар болады, мини-футбол болады, одан кейінгі парковкалар үлгейді. Машиналардың тұратын и жолдары кішкене кеңейеді. Ал мынау Шайқорған ықшам ауданында бой көтерген 1200 орындық мектеп жаңа оқу маусымында ел игілігіне берілуі тиіс. Қала әкімі құрылыс сапасын бақылап, мердігерлер ескеруге тиіс жайттарды айтып кетті. Қалада жасалынып жатқан біршама жобалар бар құрылыс саласындағы. Ол жобалардың ішінде әлеуметтік құрылыстар бар, содан кейін уникальный объектілер бар. Сонымен инженерлік жүйелер құрылыстары жүріліп жатыр. Соның бәрімен бүгін мен танысып, орынбасарларым бар, бөлім басшыларым бар. Солармен бірге көріп, ары қарай қандай бағытта жұмыс жасайтын жолымызды айқындап, бағытымызды бекітіп, сол азаматтарға тапсырмамды беріп жатырмын. Дастан Шалтабаевтың мамандығы құрылысшы, кезінде облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасын басқарған. Қарасай мен Жамбыл аудандарында да осы сала бойынша қызмет етті. Енді Талдықорған құрылысын қалай түрлендірерін уақыт көрсетер. Мұхит Тоқтасын, Абзал Нүсіп, Жетісу, Талдықорған.
Қала әкімінің назарына Талдықорғанда 700-дей көпқабатты үй бар. Басым бөлігінде балаларға арналған ойын алаңдары жоқ. Барларының өзін күтіп сақтауысы қатан қадағалауды қажет етеді. Аптада тілшіміз Атамұра Мұратұлы былтырғана қолданысқа берілген су жаңа алаңқайларды аралап шықты. Көрініс мәз емес. Тілек төркіні біреу, бүлінген дүние біртіндеп бүтінделсе. Балалар қуансын. Әттеген ай осы балаларынды ойнатуға шығамыз, соны қарасың сынып жатады, бұлғанып жатады, ластап жатады. Соны ғана әуелі, соны немерелерден ұялам осын өсіп тұстыған. Апамынан қарашы, апа бейт кепті деп, әуеліні кішкенде баланың өзі соған ұнамай жатады. Тұрғындар осылай деп мұңшағат. Расымен ескілерін айтпаған күннің өзінде салынғанда бір жыл толмаған ойын алаңдарын жаңа деуге аузың бармайды. Мәселен, мына оқушылар сарайы маңындағы ойын алаңы қазіргі жағдайы сын көтермейді. Жалпы облыс орталығында 220-дан астам ойын алаңы бар. Балалар бос уақытын тиімді өткізсін деп орнатқан құрал жабдықтардың кейбірін балалар ойнап жүріп бүлдіреді. Енді бірін бәз біреулер қасақана сындырады. Бірақ тыныш тұрған дүниені қиратуға құмар бұзақылардың осы күнге шейін бірде біреу ұсталмаған. Таңда осы алаңдарды кегезде түнгі уақытта балалар ма басқалар бұзып шағып кететін айғақтар анықталып жатады. Енді осындай айғақтар анықталса, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 202-ші бабы бөтеннің мүлкін бүлдіру немесе жою айғағы бойынша жауапкершілікке тартылады. Бұл кезде егер шағып сындырған залал 100%-дан асса, 100%-дан сонда қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Тәртіп сақшылары ойын алаңдарын бүлдіргіштермен күресте бейне камера көмегіне сүйенбек. Қазір қалада 900-ден астам камера орнатылған. Оның саны биыл тағы да 400-ге көбеймек. Камералардың көбісі Жетісу және 5-6 шағын аудандарына орнатылмақ. Құрылғылар қирап сынды. Қылмыскерлер анықталмады делік. Ал оны кім қалпына келтіру қажет? Анықталмаған жағдайда негізі ол шаралардың бәрі жаңағы КСК осы жердің басшысы болғаннан кейін сол КСК негізі жауапты болады. Анықталмаған жағдайда КСК өз күшімен жаңағы орнатады, қалпына келтіреді. Алайда бұл талапты орындайтындар сирек. Пәтер иелер кооперативінің басшылары бұзылған дүниені жөндеу біздің міндет емес деп отыр. Оларға сенсек, әрбір ойын алаңын салған компанияның өзі келіп жөндеуі қажет. Халық бізге айтса, елдер бізге айтса, біз жаңағы елдерге подрядшыларды шақырып алып, мына жөндеңдер деген сияқты 2 жылға дейін әлі уақыттарың өтіп олар келіп жасау керек міндеті. Егер жасамаса ше? Жасамаса, оның кейін жоғарыға айтылып, жаңағы шу көтеріп, қайтсек оларды шақыртып аламыз. Осылай бір-біріне сілтеп жүргенде уақыт өтеді. Әлгі қираған дүние жай темір терсекке айналып шыға келеді. Дегенмен Талдықорғанда ойын алаңдарын салу жалғасып жатыр. Қазіргі уақытта бюджеттен бөлінген қаржыға мердігерлер 12 ойын алаңын салуға кіріскен. Аула жылы деген акция ұйымдастырылып жатыр. Оған қалалық кәсіпкерлерге бір-бір ауладан салып бер деген өтініш жасап жатырмыз. Қазіргі күні 12 кәсіпкер келісті. Осы бұйырса, мамыр айында жұмыс басталынады. Ал 2018-19 жылдың аяғына дейін 50 ауланы осы кәсіпкерлерге жасатамыз деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар қалталы азаматтар ескі ойын алаңдарын ретке келтіруге де көмектесіп жатыр. Ол үшін арнайы құрылысшылар тобы құрылған. Кеңес өкіметінен қалған аулаларды бояп беруге келісім беріп, осы жасалынып жатыр. Қазіргі күні 700-800 мың теңге бояуға кетсе, қалған 300-400 мың теңге осы бригаданың жалақысына жұмсалып жатыр. Осылайша жергілікті билік аула жылында біраз шаруаны атқарып тастамақ. Ал қалаға сән, бала өміріне мән беріп тұрған мына ойын алаңдарын тыныштырғанын көре алмайтын бұзақылармен күресте күшейтілмек. Атамұра Мұратұлы, Айбек Ақшолақов, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бірінші маусымда әлем жұртшылығы балаларды қорғау күнін атап өтті. Оны өткізу жөнінде шешім 1949 жылдың қараша айында Халықаралық демократиялық әйелдер федерациясының арнайы сессиясында қабылданған болатын. Алғашқы рет балалар күні 1950 жылы мерекеленді. Біріккен ұлттар ұйымы бұл бастаманы дер кезінде қолдап, балалардың өмірін, құқығын, денсаулығын қорғауды өз қызметінің басты бағыттарының біріне айналдырды. Бүгінде 1 маусым балалар мерекесі ғана емес, ересектердің олардың бүгіні мен болашағы үшін жауапкершілігін арттыра түсуін еске салатын ерекше маңызды күнге айналды. Ал бар байлығымыз саналған балаларымыздың саны елімізде 6 миллиондай.
бір-бір үйдің өкілеген үміттері, әулет жалғарлары, бірнешеуі сіздің де шаңырақта өсіп жатқан болар. Аман болсын, бақытты болсын ағайын. Баршамызға қызықтарын көруді нәсіп еткей. Жаздың алғашқы күні талдықорғандықтарды ұйқысынан балалар оятты. Қаланың кішкентай тұрғындары көшемен осылай думандатып жүріп өтті. Қолдарына гүл түрлі түсті жалау және шар ұстаған жеткіншектер шеруі оқушылар сарайынан басталды. Мерекелік шеруді бүкіл Жетісу жұртына жақсы таныс мұрагер ансамблінің қыз жігіттері бастап келеді. Талантты бұл балалар қазақтың атын мынау киелі домбырасын Европа төрінде танытқаны бар. Былтыр Чехияның Прага қаласында өткен халықаралық байқауда бас жүлдемен оралып еді. Осы күйші іні қарындастарымыздың мерекелік көңіл күйін өздерінен сұрайық. Сәлем, мереке құтты болсын. Аты жөнің кім болады? Менің атым Қуандық Ақбота. Мен осы домбыра үйірмесінің жеткіншегімін. Мына шеру қалай, саған ұнады ма? Иә, бұл шеру өте ұнады. Бұл шеруге біз өте ұзақ дайындалдық. Мен осы балаларға бейбітшілік тілеймін. Осы балалар бақытты болса екен деймін. Жас домбырашылардан бөлек спортшылар, суретшілер, бишілер де сап түзеді. Музыканттарша киінген мына балалар да жұрттың назарын аударды. Шараға 4000-нан аса бала атсалысты. Төбеден қарағанда балапан көшесі тура гүлзарға айналғандай әсер қалдырды. Бала атаулы онысызда өмірдің гүлі, мереке иелері кейін жастар саябағында жиналған көпшіліктің алдынан жүріп өтті. Осы жерде неше жүздеген бала бір мезетте қаражорғаға билеп, мейрамның сәнін асырды. Талдықорған баласы көп қалаға айналып келеді. Мұны шаһар басшысы айтып отыр. Мерекемен құттықтаған Дастан Шалтабаев облыс орталығында 6 жасқа дейінгі балалар саны 28 мыңнан асады дейді. Бұл дегеніңіз жалпы тұрғындар санының 16% екен. Қалада жылына 4000-ға жуық бесік тойы тойлануда. Биылғы 4 ай ішінде 1293 жас нәресте дүниеге келді. Осы сәбилер ертең азамат болып мемлекеттің тірегіне айналады. Бүгінгі істеп жатқан істерімізді жалғастырады. Мерекеде сахна кішкентай жұлдыздардан босамады. Өнерлі балалар ән салып, би билеп, жұрт көңілін көтерді. Баласын концертке ертіп келген үлкендер жағы олардың көңілін табуға тырысты. Жылына бір келетін мерекесі ғой деп, ырқына көніп, ұнаған ойыншығын сүйіп жейтін затын алып беріп жүр. Ал мейрамға арнап Мейрамбек Қырықбайұлы өлеңнен шашу шашты. Құтты болсын балалардың мерекесі, арта берсін жылдан жылға берекесі. Тілін дінін салт-дәстүрін ұлықтаған қазақ болып туылғандар ел еркесі. Бала тілі бал деген кішкентайлардың өздері де құттықтау жолдады. Достар, мерекелеріңіз бен өмірдастарыңыз ұзақ болсын. Сендерге қуаныш, бақыт тілеймін. Балалар, каникулдарың жақсы өтсін, ата-аналарыңды тыңдаңдар. Талдықорған аспанын балалардың әнімен күйіп өлеген думан түсауы аяқталды. Жазды балақайлар осылай жақсы көңіл күймен бастап кетті. Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шымкенде, Ержан Дүйсен, Жетісу, Талдықорған. Аллаһтың елшісі қасиетті Мұхаммед пайғамбарымыздың өмірі туралы білесіз бе? Оқығаныңыз аз ба, көп пе? Ойланып қалдыңыз ба? Ал қараталдық мөлдір жүнісі ба, кідірмейді. Көп ізденіпті, көп біледі. Айғақ аптада ауданда өткен арнайы байқауда пайғамбардың өміріне қатысты 115 сұрақтың 98-іне дұрыс жауап беріп, жеңімпаз атанды. Адамзаттың асыл тәжі шарасының әділ қазылары білімді қызды бір ауыздан мойындап, қажылыққа жолдама сыйлапты. Тұңғыш рет ұйымдастырылған байқауға 120 адам келді. Білім бәсекесінде бағын сынауға арнайы діни оқу орны білімгерлері қатыстырылған жоқ. Басқасының барлығына теңдей мүмкіндік берілді. Яғни еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін қатысты. Тест жүзінде өткен жарыс бас аяғы 1,5 сағатқа созылды. Қатысушылар болса, өздеріне берілген 115 сұраққа мүдірмей жауап беруге тырысты. Адамдардың тыныс-тіршілігінің, яғни діннің ақиқат, дінді қалай ұстану керек екені, дәстүрлі емес ағымдарға кетіп қалмас үшін, яғни біздің байырғы
заманда өмір сүрген ислам тарихы жайында болып отыр. Ислам тарихы пайғамбарымыздың өмірімен жанасып тұрады ғой. Одан кейінгі де сахабалардың өмірі, табиғиндердің, ғұламалардың өмірлерінен, яғни тест сұрақтары болды осындай. Байқау аяқтала салысымен барша халық ауызашарға арналған дастарханнан дәм татты. Атымтай Жомарт азаматтар мен аудандық орталық мешіт имамдары ұйымдастырған шара осылайша жалғасын тапты. Дәл осы жерде байқау жеңімпаздары да анықталды. 60 пен 90 сұраққа дейін дұрыс жауап берген үш қатысушыға ынталандыру сыйлығы табысталды. Әбдусалам Садықов, Бекназар Хамитұлы мен Жарас Ахметжандар бірінші, үшінші орындарды өзара бөліп алды. Ал көптен күткен бас жүлде мен арнайы сыйлық Мөлдір Жүнісоваға бұйырды. Байқау жақсы өтті, көңіл күйім жоқ, басына жай тест сияқты қарадым. Өте неткен, ойлаған жоқ, мен алатын шығармын деп, Аллаһтың қалауымен. Әлхамдулилла. Байқаудың болашақта ауқымы кеңеймек. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ендігі сайыс облыстық деңгейде өтеді. 500 адамға дейін қатыса алатын шараның жүлде қоры да қомақты болмақ. Рахат Рахымжанов, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Бүгінше осы құлықпен бұлақ салған ағайынға рахмет. Жаз келді. Отамалы дейді қазақ. Көк нәрленіп, мал мен жан әбден әлденер шақ. Мазасыз мамыр жалықтырды. Маусым жайлы болғай. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.